Бүгін Алматыда ұшақ апатынан қаза тапқан Ғабит Барлықбаевты туған туыстары мен қызметтестері соңғы сапарға шығарып салды. Ұлттық қауіпсіздік комитеті авиация қызметінің штурманы майор Ғабит Барлықбаевтың артында ата-анасы, жары және үш перзенті қалды. Азамат отан қорғау саласында 20 жылға жуық қызмет етті. Марқұмның денесі Алматы облысының Бақтыбай би ауылында жер қойнына тапсырылды. Марқұмның әйелі үш перзентінің әкелерін қалай жақсы көргенін ежелері еске алды. Даусын білет, үйде отырып жүр. Біз білеміз, андыват жүті келеттір, ам 74-ті келеттір, папамыз мене келді. Бізде аэропортқа қоңған естіп тұрамыз. Сон бір сағат, бір екі сағаттан кейін келетті автобус бенімз. Соғын самолеттің даусын естімей қалдым. Самолеттерің даусын мене келеттір деп аңсап, естіп отыр жүрді, уақытын тосып, уақыт-уақытымен.